достар. Құлау Алла Таланың ғибаты үйі мүбәрәк болсын. Менің алдында сөйлеген ағаларым, мінілерім өте тамаша сөздер айтты. Мен енді айтайын дегенім, кімде кімнің дінге ойы кетсе дейді Ахмет Байтұрсынов. Ахаид дейді. Ахаид дегені тек қана дүниежүзінде 3000-дай дін бар екен. Біздің ислам діні тек біреуге ғана. Бір Алла Тағалаға ғана. Иманды адам ешкімнің алажымын аттамайды. Иманды адам қылда қиянат жасамау керек. Бұл ислам діні бейбітшілік деген пайғамбарымыз. Сонда ешкімге ешкім жамандық жасамаса, әрине бейбітшілік болады. Енді мынау мешіт көптеп ашылып жатыр. Менің ойыма келетіні, қорқатыным бір нәрсе бар. Сол мешітке қолы тимейді барлық адамдардың. Сонағата да аппақ мешіт тұр, сол он шақты шалдан басқа ешкім бармайды. Сосын жастар ойлайды, мына қасымызда мәгазин бар, мен сұрап тұрамын, 50-60 келген жігіттер тұр. Ай, мына Алла Тағаланың ғибадатына жақындасаңдаршы, бәріміз де өлеміз ғой десең, былай дейді. Аттарын айтпай ақ қояйын, ай. Мына қожаға 200 теңге берсек, ата анамызға Құран оқып болды ғой. Не қыламыз әуре болды дейді. Мінекей. Рас, біз ол ата бабаларымызды тек қана Құранды бағыштап жіберді. Жоқ, бұл Алла Тағалаға қарап ғибадат етін Құран жолы өлгенге дейінгі. Ал енді біздегі жаңағыдайдан кішкене арылу керек. Сосын мына Абайды айтты ғой мына інім. Білімді екен, бірақ аз сөйледі, ұялдау деймін. Абайдың айтқаны бар. Қажеке, молдеке, сопеке, қарекетсіз олар монтан деді. Молдан ба, имамын ба, кішкене әрекет етіп, еңбек еткен дұрыста. Енді біз осы имамдар халыққа шіли кіріптар болсақ, бізді кім тыңлайды? Әрине мен Меккені айтпай ақ қояйын. Сосын мына мен талай жерге барып жүрмін, маған былай дейді. Ой, уахаби болып кетті мынау дейді. Оу, Аллахи, ол Алла Тағаланың сыйы. Неге ол Мекке жаман болса, құлып жоқ, ит жоқ, мысық жоқ, арақ жоқ, темекі жоқ. Бәрі ашық тұр. Бірде бір адам бір-біріне қиянат жасамайды. Бір қап қара шаш күйіп кеткен негрлер, мына сәкең барса қолтықтап, терлеп тұрса үстінен шығарып жіберіп, бетіне әтірін жағып кетеді. Қаж-қаж деп. Міне бізде содан үлгі алу керек. Енді Алла Тағала бізге мына егемендікті берді. Алла Тағала мен кешке дейін не боларын білемін бе, мен өліп қалам ба, өлмейін бе? Міне сондықтан бір Аллаға сыйынып ағайындар, мына мешітке келіп тұрыңыздар. Әңгіме осында. Бисмиллахиррахмани. Я Алла Тағала, осы ғибадат үйін Алланың берекелі етіп, біздің дін, ислам діні, отан үшін, жер үшін ұйытқы болу, салауатты өмір сарты. Мына тентек судан арылғанымыз, бұл қазақтың арылмаса қасіреті. Осыдан Алла Тағала бәрімізге, бұл дүниеден бізге керегі тек иман. Алтын тағын бағанменен 15 метр шүберекпен кете береміз. Барлығыңызға құт береке Алла Тағала нұр жаусын. Алла Акбар. Бисмиллахиррахманиррахим. Мынау ағайын жиналған ағайындар, сіздердің осында мешіт бар. Алланың үйі бар деп келген қадамдарыңызға гүл бітсін. Оттарын бастарында гүл-гүл жайнасын. Амандық берсін, дендерің сау болсын. Мынау екінде осы мына мешітке мынау сырттағы жүрген інілеріміз, көп-көп рахмет айтамыз інілерімізге. Осылардың еңбектері зор. Жаңа айтып кетті ғой, оның несін айта берейін. Ал енді мынау ауылдың мынау жігіттері бар, мына мектеп аң оқушылары, мектептің басшылары. Бұлар да көмек берді, бұлардың көмегі өте көп болды. Бұларға да біз рахметімізді айтамыз. Ал енді не айтамыз, мына келген қадамдарыңызға гүл бітсін, еш жаманшылық болмасын. Мына мешітіміз, мешітімізге мынау жастар келіп, күнде-күнде намазын оқып, Аллаға жығылсын. Я Құдайым оңдасын, әулиелер қолдасын, еш жаманшылық болмасын. Түркістанда түмен бап, сіздерден медет тілеймін. Сайрамдағы сансыз бап, отырардағы отыз бап. Ең үлкені Арыстан бап, сіздерден медет тілеймін. Өткенге иман, қалғанға өмір бөлуі. Алла Тағала мынау аспанымыз ашық болсын, бейбітшілік болсын, отымыздың басы аман болсын. Осындай жиында кездесе берейік. Сау болып тұрыңыздар.
Жақындарыңызда. Сәке жақындарыңызда. Келіңіз. Әбіреміз ба? Бисмиллахиррахманиррахим. İmanlı kalp olur olsun. Ya da ya da kalp olur olsun. Kaç tane onu yakın. Bismillahirrahmanirrahim. Әуелі пайғамбарымыз болған Мұхаммад Мұстафа саллаллаху алейхи уассаламның рух шәрифіне, сахабалардың, шариғалардың, әулие әмбие машайхтың рухтарына осы жерде әмин деп қол жайып отырған күллі мүмин мұсылман бауырларымыздан құран үміт еткен ата баба марқұм болған әруақтарға, осы мешіттен құран үміт еткен әруақтарға, осы елден шыққан барлық азаматтардың әруақтарына хадия етіп бағыштаймыз. Алла тағала өлілерімізге иман, тірілерімізге тілегімізді, жүректерімізге иман беріп, тауып, ел халқымыздың тыныштығын беріп, әйел басында жүрген елінде жүрген азаматтар, жүректеріне иман тауып, бір өзіне деген қара халыққа сарашау көрсетіп, нәсіп етіп, түрлі мұсылмандарды, түрлі мұсылман бауырларымызды, жамағатымызды, түрлі алауыздықтан, әртүрлі ағымдардан, секталардан аман сақтап, Алла тағала халқымызды İmam Hasan'ın yolu ben, bayan barımızdan sünnet yolu ve Kur'an-ı Hadis yolu ben, hasretli Kur'an yolu ben yürüge nasip etti. Adası yürüyün, elde de olsa denilen manisinin sünmeyi İslam'dan alçakta yürüyün, imanın yereken, İslam'ın ekin sünme yürüyün bağlılarımızda şamar adetinin ağırlık olsa doğru yolu ben yürüge bağlı nasip etti. Yer halkımıza tanıştık, bereket birlik ver, ve hasretli kiyeli şağırak, ve kutlu mekan, meşitlerimizin içinde Allah da varmış, macamakatı doldur, doğru yolu ben nasip etti. Yer halkımıza tanıştık, bereket versin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين آمين الله Basta.
Қолдар, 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 қол